Алматыда инноваторлар арасында байқау басталмақ. Жоба авторлары өз еңбектерін қыркүйек айында автономды кластерлік қорда таныстыралады. Ең қызықтылары мемлекеттік қолдауға ие болады. Және инвестиция тартуға көмек берілмек. Жеңімпаздар арнайы аймақта орналасып, акселерация бағдарламасына қатысып, яғни бизнесін ілгерілеуіне мүмкіндік алмақ. Порядка 20 они получили инвестицию. Осы жылы шамамен 20 жоба инвестиция алды. Соның ішінде біреуіне қаржы жуырда беріледі. Орташа есеппен олар қолына 30 000 доллардан 500 миллион теңгеге дейін алатын болады. Жыл басынан бері техгардынге көмек сұрап 20 адам жүгінген, олардың көбісі Алатау арнайы экономикалық аймақта жұмыстың бастауға әзірленуде. Мұнда жас кәсіпкерлер үшін кәсібін жүргізуге оңтайлы жағдай жасалған. Соны ішінде салық мөлшері азайтылып, кеден мөлшемесі және нысанды жалға алу құны төмендетілген.